достарым, балалар, бүгін 10 тамыз. Бұл күн ерекше күн. Бұл күн несімен ерекше? Абай Құнанбаевтың туған күні. Тамаша. Абай Құнанбайұлы балалар қай жылы дүниеге келген екен? 1845 жылы. Қай өңірде туған екен? Семей облысында. Жақсы. Абай Құнанбайұлы туралы не білеміз? Ол кісі кім? Ұлы ағартушы, аудармашы, философ, ақын. Жақсы. Балалар, бүгін ұлы ғұлама Абай Құнанбайұлының туған күніне, осы туған күннің қарсаңында біз әдеби монтаж ұсынып оны жолдайық балалар. Енді осы әдеби монтажымызды бастайық. Сізге сәт. Айзада бастайық. Абай Құнанбайұлы Ескендір білемастан үзінді. Осы жұрт Ескендірді білем екен, Македония шаһары оған екен. Фил патша баласы ер көнірді, мақтан жегіш қызғаншақ адам екен. Фил өлді, Ескендір патша болды, жасарен 20-ге толды. Өз жұртын аз көріп, көрші елге көз аралта қарады, оңды солды. Құлақтан кіріп бойдалар өлеңі. Құлақтан кіріп бойдалар жақсы әнмен тәтті күй. Көңілге түрлі ой салар, әнді сешен мейітше сүй. Не ойдан шығады, өзімді өзім ұмыттым. Көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылыды. Аңсаған шөлде су тапса, бастамайма бастауға. Біреу түртсе, я қақса, бой тоқтамаша қалуға. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ес көмірді тіргізер, өмір өмір кегізіп, жоқты барып жүргізер. Есіткендей болады құлағы ескі сыбырды. Ескі ойға көңілім толады, тәтті біткен құрғырды. Ішіп терең болаймын, өткен күннің ұбарын, және шын деп санаймын, жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын, күнде алдап шуларға. Есім шығып қашпаймын, мен ішпеген барма. Желсіз түнде жарғай, желсіз түнде жарғай, сәулесі судан теңде. Ауылдың жаны терең сай, тасыған өзі көрмеде. Қалың ағаш жапырағы, сыбдырласы көз-өзі, көрінбей жерде топырағы, құлпырған жасыл жер жүзі. Тау жаңғыры бән қосын, үрген етпен айтаққа, келмеппен жол тосын, жолы қуған алғанға. Қыран бүркіт не алмайды салса боптап. Қыран бүркіт не алмайды салса боптап. Жон жүр ғой кішкентаймен қарға сақтап. Қыран шықса қияға жібереді, олар да екі құсын екі жақтап. Қарқылдап қарға қалмас арт жағынан, кішкентайы үстінде шықылықтап. Өз алмайды, қыранға алдырмайды, күні бойы шабады бос салақтап. Тиіп шығып ұзақып ұстатпаса, қуанар ерлері сонда жақтап. Не таптық мұнымен деген жан жоқ, түні бойы күпілдер құсын бақтап. Басқа сая жанға олжа дәнемі жоқ, қайран ел осымен жүр далақтап. Абай Құнанбайұлы қыз өлеңі. Ақ киімді денелі ақ сақалды, соқырын қолтанылмас тірі жанды. Үсті басы ақырып, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алсыз күрік аязбен қар, кәрі құдан қыз келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшырай, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілксе қар жоқ мазаңда алды. Борандай бұрқ сарқайтып долаңдағанда, алты қанат ағырда үй шайқалды. Әуес көріп өсіп жатқан балалар, беті қолы домалып, үсік шалды, шимен қонды, қабаттап киген малшы бет қарауға шыдамай теріс айналды. Онсыз тілін, олы сөзін, әселді адам тұғырынан. Кісінің сөзін ұққышақ өзін. Қисыған түзек тұғырған, әсенпас көңіл жылы жел. Таппадым деп түңілмес, бір ақпат дос керек, әлі менен тілін бөлінбес. Өлсе өлер табиғат адам емес, өлсе өлер табиғат адам емес, ол бірақ қайтып келіп ойнап көрмес. Менікінің айрылғанын өлді деп ат қойып түгін келмес. Көп адам дүниеге боялдырып аяғын көп шалдырған. Менікін өлді деуге сияма, айтыңдаршы өлмейтұғын артына сөз қалдырған. Жасымда ғылым бар емес келмедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгіліне кештермедім. Бұл мақұрым қылмағыма кім кінәлі, қолымды төк сөлмесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы өсіруді жек көрмедім. Баламды медресеге білдеп бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзімге басқа шауып төс көйледім.
қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегімді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жатқанда жер көрмедім. Күз өлеңі, сор бұлтсыз суық қаптайды аспан, күз болып құлтынан жерді басқан. Білмеймін тойған ма, тоңған ма, жылқы ойнап бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күміс жігітмес бола шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі қашып, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу малға сапсыды салып ем, салбыраңқы тартыпты жыртық киім. Енесіне ертіп шуда жүрдім, жас қатындар жамайды жыртық ем. Қаз тырма қатарланып қайтса ермен, астында ақшам жүзіп, ол бір ермен. Қай ауылды көрсене жапыраңқы, күлкі ой көрінбейді сен. Қайыршы, кемпір шал қыржап қалып бала түсен, көңілсіз қара су қырда өсен. Жемік сүйік сопасы тенегін сөн, үйде ит жоқ тышқан олар қайда өсен. Күзеу тозған оты жоқ елдің маңы, тұман бұрын жел соқса шаң тозаңы. От жақпаған үйінің сыры қашып,